Ұмытпасам, 1982 жылдың маусым айының басы. Жаркент өңірінде Қастеев атындағы мектепте мұғалім боп жүрген кезім. Сабақ аяқталып, оқушылар каникулға шыққан, тек 8-ші және 10-шы сынып оқушылары емтихан тапсыруда. Бір күні түстен кейін жасы үлкен ағайлар Имяров деген оқушының әкесі ұлымның емтиханды кілең 5-ке тапсырғанын жуып беремін, ер мұғалімдер сол үшін үйрек базасына келсін деп сәлем айтып жіберіпті. Кеттік сол жаққа, деп мені де өздерімен бірге алып кетті. Мектепте бірінші жыл жұмыс істеуім болғандықтан, мен де ағайларға қарай уәж айтатын қауқар да болған жоқ. Директордың орынбасары Мұғаш ағай бастаған 15 шақты ер мұғалім 3 машинаға отырып айтылған жерге жөнелдік. Үйрек фермасы ауылдан 5-6 шақырымдай жер екен. Шақырған кісі ферманың меңгерушісі екен. Бізді жақсы күтті. Қуырылған үйрек етін тау қылып үйіп тастады. Көкөніс пен ішімдік те жетерліктей. Әңгімеміз жарасып, 2,5 сағаттай уақытта дастархан басында отырып қалдық. Күн ыстық. Бір кезде ағайлар суға түсейік деп бәріміз қайтадан көліктерге отырып, ауылдың сыртында Бабильян деп аталатын каналға келдік. Бір жерде аққан су арнаның бетон қалыптарынан жерге құйылып, әрі қарай арық болып ағады екен. Су жоғарыдан түскен жер ойылып, кішігірім тоған секілді болып қалыпты. Сонда шомылдық. Бастапқыда суға түспей жағада тұрған интернат меңгерушісі Баймұрат ағай су рахат екен, түспейсіз бе деп елдің шақыруына көніп, бір кезде жейдесін шеше бастады. Сонда байқадық, ол кісінің оң жақ иығы мен жауырыны бұжыр-бұжыр тыртық екен. Математик Қалибек ағай таңырқап, Баймұрат, қолыңа не болған деп сұрады. Баймұрат ағай, бұл ма, бала кезде үй ішінде жүгіремін деп үстіме пештің үстінде қайнап тұрған шәугімді аударып алғанмын. Соның кеселінен үстімнің бәрі жара болып бітелмей кетті, деп жауап қатты. Бәріміз де жамырасып, әттеген-ай, қиын болған екен дегендей бастарымызды шайқап, Баймұрат ағайға жанымыз ашығандығын білдіріп жаттық. Осы кезде Тоқтамыш деген жасы бәрімізден де үлкен ұйғыр ұлтты ағай былай деді. Сендер қазақ болсаңдар да күйгенге қарсы қазақтың қолданатын емін білмейді екенсіңдер. Оны қолданғанда денеде тыртық тұрмақ бірде-бір дақ та қалмас еді, деді. Тоқтамыш ағайдың сөзіне бәріміздің де құлағымыз елең ете қалды. Ол қандай ем еді, деп сұрадық. Тыңдасаңдар, мен сендерге бір қызық әңгіме айтып берейін, деді Тоқтамыш ағайымыз. Әрине, бәріміз де айтыңыз, тыңдаймыз, дедік. Ол кісінің әңгіме айтқанда маңғаздана майын тамызып айтатыны бар еді, сол әдетіне салып мынандай қызық хикая айтып берді. Бала кезімде мені қазақтар асырады. Асыраған әке шешем мал бағушы еді. Бірде мынандай оқиға болды. Жазғы күні жайлаудамыз. Шамамен мен ол кезде 12-13 жаста едім. Бір күні әдеттегідей мені асыраған әке шешем малда болып, 70-тен асқан атамызбен бірге үйде ұсақ балалар ғана қалғанбыз. Түс уақытында көрші үй жақтан қатты айғай шығып, іле-шала екі көзі шарасынан шығып кеткен сол үйдің мен қатарлы Сәрсен деген баласы табалдырықтан сүріне жүгіріп кірді. Оның аптыққан сөзінен біз сол үйдің 10 жастағы қызы Мосыдан қайнап тұрған бір шелек шәугімді түсіремін дегенде ыстық суды үстіне қотарып алғанын білдік. Ол үйде де ересектерден ешкім жоқ екен. Атам, ойбай кеттік деген сол жүгіріп көрші үйге бардық. Соған күйген қыз есінен танып жерде жатыр. Басынан басқа денесінің барлығы дерлік күйген секілді. Көйлегі денесіне жабысып қалыпты. Не істеу керек? Ең жақын емхана бұл жерден 100 шақырым жерде. Хабар беретін жайлауда телефонда жоқ. Сол кезде атам жерді сызып көрсетіп, Сәрсен екеумізге тездетіп қыздың бойымен бірдей болатындай шұңқыр қазуды бұйырды. Ұзындығы 1,5 метрдей, ал ені мен тереңдігі 2 қарыстай болатын шұңқырды жан ұшыра қаздық. Екеуміз де қорқыныш пен үрейден де, қызды аяғанымыздан да жылап жүрміз. Жұмыс аяқталған соң атам бізге шұңқырға сиырдың жас жапасын әкеп тастауды бұйырды. Қолымызға кішірек арбашаны алып, ол жұмысты да жүгіре жүріп жасадық. Малдың бәрін әке шешеміз өріске айдап кеткендіктен қораның бәрі де бос тұр. Оларда не көп? Әрине сиырдың жапасы көп. Біз шұңқырды жапаға толтыруға аз қалғанда атам бізді тоқтатты да жерде сұлық жатқан қызды көтеріп әлгі шұңқырға жатқызды. Қыздың денесі толығымен жапаға шөгіп кетті. Тек шұңқырдан басы ғана қылтиып жатты. Үшеуміз кезек-кезек қыздың басын төмен түсіп кетпесін деп сүйемелдеп ымырт үйірілгенше отырдық. Бір кезде қыз да көзін ашты. Су сұрады. Атамыз оған шәйнекпен салқын су берді, бірақ шұңқырдан шығармады. Атамның айтуы бойынша біз Сәрсен екеуміз су мен сүлгі әзірлеп қойдық. Бір кезде атам қызды шұңқырдан көтеріп шығарып, шөптің үстіне жатқызып, көйлегін шешіп тастап, біз берген сумен үстін жуып, сүлгімен сүртіп, көрпеге орап, үйдің іргесіне жатқызып қойды. Сол кезде байқағаным, қыздың денесінің бәрі де сүттей ағарып, сөлінің бәрін де жапа сорып алғандай болып көрінді маған. Тек жапа тимеген мойны мен басы ғана қарайып тұр. Кейінірек жоғары сыныпта ол қызбен бірге оқыдым. Көріп жүрдік. Денесінің киімнен ашық жерлерінде бірде-бір тыртық пен жара көрінбейді. Бір сұрағанымда ол қыз денесінде күйіктің еш табы қалмағанын айтқан еді. Міне, халықтық медицинаның құдіреті. Баймұрат, сені де сол кезде сиырдың жас жапасына түсіргенде денеңде тыртық түгел бірде-бір дақ қалмас еді, деп аяқтады әңгімесін Тоқтамыш ағай. Бәріміз де бұл әңгімені қызыға тыңдадық. Біреулеріміз оған сендік, екіншілеріміз сенбедік. Даурығысып біраз уақытқа дейін Тоқтамыш ағайдың айтқандарын талқыладық та, кеш бата үйге қайттық. Ол кезде жаңадан үйленгенмін. Келіншегіміз екеуміз Әлімқожа мен Шекерхан есімді ақжарқын кісілердің ауласындағы екі ауызды тоқалтамда тұратынбыз. Үйге келсем, келіншегім мектепте қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін Шекерхан апаймен, ол кісілердің балаларымен, Әлімқожа ағаның әкесімен бірге далада кешкі тамақ ішіп отыр екен. Мен де асқа қосылдым. Әлімқожа аға колхоздың кәсіподақ комитетінде жұмыс жасайтын. Жаз айлары колхозда ең қауырт шақ еді ғой. Жұмысқа әбден берілген Әлімқожа ағамыз қызметіне таң атқанда кетіп, қараңғы түскенде бірақ келетін. Кейде ол кісіні көрмейтін де едік. Міне, қазір де ол кісі үйде жоқ екен. Әлімқожа ағайдың анасы осыдан 5-6 жыл бұрын қайтыс болған. Әкесі Сейітжан ата соғыс ардагері еді. Сол кезде жасы мөлшерлеп 85-ке келген. Көп сөйлемейтін, бір тоға кісі болатұғын. Күні бойы үйде ұсақ немерелерімен бірге қалатын. Сейітжан ата мені жақсы көруші еді. Екеуміз күнде ең құрығанда бір отырып әңгімелесіп алатынбыз. Әдетте қария мені көріп, амандық саулық сұрасқаннан кейін, «Бала, жақсы сигаретің бар ма?» деп сұрайтын. Ол кісі темекіні тек менімен отырып ермек болсын деп шегетін. Басқа уақытта темекі тартқанын көрген жоқ едім. Екеуміз орындыққа отырып, ащы түтінге оранып, әңгіме дүкен құратынбыз. Негізінен мен сұрақ қоятынмын, ал ақсақал жауап беретін. Мен көпті көрген көнекөз қариядан көбіне көп ауыл туралы, бала-шағасы туралы, шежіре туралы, колхоздастыру мен ашаршылық туралы, соғыс туралы көп сұрайтынмын. Бүгінде Сейітжан атамыз келіндермен бірге отырып, үндемей тамағын ішіп болған соң менің қасыма келді. Екеуміз темекі тұтаттық. Қария менен жөн сұрады. Мен үйрек фермасына барғанымызды, ол жерде Тоқтамыш ағайдан естігенімді айтып, ол әңгімеге нанбағанымды жеткіздім. Ата, шынымды айтамын, мен ол кісінің айтқанына сенбедім. Дәрігерлер де күйген жерді толығымен емдей алмайды емес пе? Менен бір жас үлкен Ерлік деген нағашы ағам бала кезінде арқасында жейдесі өртеніп, жарты сағатқа жетер-жетпестей уақытта ауылдағы ауруханаға жедел жеткізіліп, дәрігерлерден дер кезінде ем-дом көрсе де, әлі күнге дейін арқасы бұжыр-бұжыр тыртық болып қалған. Ал сиырдың жапасынан кейін денеде еш дақ қалмайды дегенге сеніңкіремей отырмын. Бұл туралы сіз не ойлайсыз? дедім. Ақсақал шүңірек көздерін жерге қадап біраз кідіріп отырды да, «Онысын білмедім», деп жауап қатты. Олай да болуы мүмкін. Темекіні бір сорды да, өзіне тән баяу қалыппен даусын еш көтерместен бір әңгімені бастап кетті. Менің мынандай әңгіме естігенім бар, соны айтып берейін. Баяғы заманда бір бай жас жігіттерді жалшылыққа алып, аяқтарына аппақ теріден жасалған мәсі кигізіп, оларға мынандай шарт қояды екен: 5 жыл малымды бағасың. Егер де 5 жылда мына мәсіні тоздыратын болсаң, онда саған қалағаныңды беремін. Басыңа үй тігіп, әйел алып беремін. Алдыңа мал салып, қыста малыңды қыстатын, ал жазда жайлауға шығаратын жайылым жер беремін. Бірақ 5 жылда бұл мәсіні тоздыра алмасаң, ештеңе де бермеймін, менен құр қол кетесің. Осыған келісесің бе?» деп. Жұқалтаң теріден жасалған мәсіні қолына алып, байға келген жігіттердің барлығы да ойы бірдей болады екен. Тәйірі, осы мәсіні 5 жылда тоздырып жібермеймін бе? Осы ойға алданып, талай жігіт келісіп, байға қызмет жасаған екен. Жұмысқа тұрған бойда жігіттер мәсіні қысы-жазы суға да салады, тасқа да салады. Алайда олардың біреуі де аталған уақытта мәсіні тоздырмақ түгіл, оған сызат та түсіре қоймапты. Әрине, жалданған жігіттің бәрі де 5 жылдан соң еш кеткен уақыттарын жоқтап, бастары ауған жаққа кете барған деседі. Жағалтай есімді бір сіңірі шыққан кедей жігіт те сол байға жалданған екен. Ол да не жасаса да әлгі мәсіні тоздыра алмаған дейді. Уәделенген уақыт жақындаған сайын малдың артынан жүрген жігіттің ұнжырғасы түсіп, басы салбырап, күні бойы терең ойға шомып отырады. Бірде жапан түзде оған жолаушылап жүрген бейтаныс қария кезігіп қалады. Екеуі амандасып жөн сұрасады. Жағалтай жолдан шаршап келген шалды қосқа түсіріп, сусын беріп, қолдағы барымен тамақтандырады. Біраз отырған соң байқампаз қария жігіттен: «Балам, көңілің бір нәрсеге құлазып жүрген секілді ғой. Қуанышыңмен бөліссең, қуанышың артады, қайғыңмен бөліссең, қайғың кемиді деген сөз бар. Нендей нәрсеге қапаланып жүрсің? Айт, менің де бір септігім тиіп қалар», деп сұрапты. Жігіт жауап беруден қашқақтаса да, үлкен кісі қолқа салуын қоймапты. Шал болмаған соң жігіт өзінің мұңын қарияға шағып, болған істің мән-жайын тәптіштеп айтып беріпті. Ақсақал қолын созыпты: «Бері әкелші, аяғыңдағы мәсіні көрейін», деп. Жігіт ұсынған мәсіні ары-бері ұстаған қария былай депті: «Шырағым, бұл мәсі тегін мәсі емес. Бұл мәсі адамның терісінен жасалған. Сондықтан да бұны еш тоздыра алмайсың. Оны тоздырудың бір ғана амалы бар. Күнде таңертең мәсіні сиырдың жапасына салып, жас тезекті кешіп жүр. Сонда ғана мәсіні тоздырасың». Қария осыны айтып, қош айтысып, өз жолымен жүріп кеткен екен. Жағалтай ертеңінен бастап таңертең малды өріске айдар алдында сиырдың жапасын кешеді екен. Бейтаныс қария айтқандай-ақ, 3-4 күннің ішінде әлгі мәсінің сау тамтығы қалмай, тоз-тозы шығып кетіпті. Бұны көрген бай жеңілгенін мойындап, уәдесінің бәрін орындаған дейді. Осылайша Жағалтай мұратына жеткен екен, деп Сейітжан ата әңгімесін аяқтады. Мен болсам ойланып қалдым. Шындығында да сиырдың жапасы адам терісіне мықты ықпал жасайтын сияқты ғой, ә? Мұны ғалымдар зерттеді ме екен? Егер де оқушыларға осы тақырыпты зерттеу үшін ұсынса, нәтижесі қалай болар еді?